Сілеме цізбе, курметті корермен, сіз мунда коптеген бонустар мен толиктирудин жогари паїзин беретін кизикти промокод ушін келдініз, сіз дурис жерге келдініз, мен сізге бірг бетке тіркеліп, басті гуді, ен бастиси акшанизди алуди корсетемін, сайт келесі тіркеу адістерін усинади, QR-коди сіякти, бірак бул телефонинан жилдам ставка жасауди у нататиндар ушін. Міне Android ушін QR-коди, ал iOS ушін QR-коди. Оларди сканер леп, бізге тіркелін'їз енді тіркелгендерге калай тіркелу керектігін корсетемін. Комп'ютерін'їз дін жогарги онжак буришин да тіркелу, ушін жасил туйме бар, они басиніз жане сізге тіркеудін кен тандауи беріледі, сізге ен колайли син танданиз. Мен електрондик поштани уссинамин, бул інгайли ракжани касим шакажет ємес каражатинизди алукізінде акпарат, бірак сайт телефон аркили тіркеуді уссинади, бул тез жане інгайли, жогарида айтканимдай, електрондик пошта аркили, менін суїкті, сонемен катар сайта илеуметтік, желілер мен жедел хабаршиларди тіркеу адісібар, Твіттер, Гугл, Телеграм, Яндекс, Однокласники жане ВКонтакте сіякти елеуметік, желі лердін, оте улкен алуан турі бар, сізге ен колайли, жане сізге інгайли тіркелуді танданиз, жане біздін призем промокодимизди енгізін'їз, ол сізге бірінші депозитке жуз отис паїз, жане баска, да коптеген кизикти бонустар береді тіркеу турін тандап, промокод ти енгізгеннен кейін, умитпан із калаган бонусти танданиз, спорттик бонус немесе казино жане бір, ікс-оїн бонуси тіркелгеннен кейін мен, тірі казинони тексеруді усинамин, онда коптеген керемет провайдерлер, мен отеу демі кіз дарбар, сіздін жені сінізге еріп, журетін зияли ерлер, сайт та сайт жасау шилардин бір, ікс-оїндари дабар олар да оте кизикти жане олардин сани, оте коп єркім озіне унайтин нюрсені та батини на синім дімін, ендімен сізге балансти калай толтиру керектігін корсетемін. Бірін шіден. Тіркеу туйме шігінін жанин даги жогарги онжак буриштаги бонусти алин із. Бул жан ажилдик силик сиякти. Содан кейн дал солжак та доллар белгісі болади. Бул сіздін балансинизди. Толтируга арналган сіз QV, мір карталари, Visa MasterCard, Сберпай, Binance криптовалютаси, сондай АК СБП сіякти єртурлі кизикти, жане жилдамі дістерді пайдалана аласіз, енді мен утистарнизди калая луга болатинин корсетамін, шо титултирудин жанин даги онжак буришта дабар каражати алу туймесін басиниз жанісізге алудин кен тандауи усинилади, озінізге інгайли кескелгенін танданиз, толемотетеске леді, мен тем ККК га аудардим жане олбес минутишин декелді, ал сіз озін ізге колайлисин тандайсиз, жарайсин дар, балалар, соны надейін тамашалага андарга копрахмет кызыкты промокодтар, мен тамаша бонустардан хабардар болу ушин лайк басып, арнамызга жазылуды умытпаныз барлыгына рахмет жане барлыгына сау бол,